Ассалямуғалейкум, бауырлар. Біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, соны да қарауға болады. Телефонға фото монтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан біліңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Инстаграмға көбіміз телефон номермен тіркелеміз, бірақ электронный почта қосқымыз келеді, ол үшін өшерге, енді аккаунтыңызды кіресіз, редактирует профиль дегенге кіресіз, керек редактирует профиль кіргенен кейін, өшерде введите электронный адрес деп тұр, өшерге электронный адресіңіз жазасыздар, одан кейін электронный почта жазғаннан кейін, қазір. Так, электронный почтаны үстіне басқаннан кейін осылай бөлек шығып кетті. Одан кейін мен ана жерді вставить еткім келді и басамыз осыны көкке. Используйте дейді адрес тех уже другим пользователям. А, мен я басқа бір деген тіркеген болып тұрмын, окей басамын. Қазір өзіңіздің автоматты түрде мына несі почта жазылып кетеді. Мен Play Market-ке Google-ге кіріп жүргенмін. Так, осы жерге басып көрейін. Болды, осыны енді подтвердить ету керек, осы логин паролын почтаңызға кіресіз, енді осыны білу керексіз, ертең алдағы уақытта телефон номеріңіз қолыңызда болмаса, осы арқылы постоянно етіп алуға болады пароліңізді. Осы почтаңызға кіріп, подтвердить ету керек, я менің логинім деген сияқты. Ссылкаға басасыз, болды. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің Instagram-ыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Постке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Instagram арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін, бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.